Номері 12-ші дәріс. Тақырыбы операциялық жүйелер. Жоспары. Операциялық жүйелер түрлері және қызметі. 2-ші операциялық жүйенің компоненттері. Операциялық жүйелер түрлері және қызметі. Операциялық жүйе бағдарламалық құралдардың кешені. Олар ресурстарды физикалық және логикалық басқаруды, яғни компьютерлердің барлық ақпараттық құралдарының үйлесімді жұмысын, үрдістерді басқаруды, яғни бағдарламалардың орындалуын, олардың аппараттық құралдар мәліметтермен әсерлесуін, пайдаланушы интерфейсін, яғни пайдаланушының компьютермен сұхбатын жүзеге асыруды жасақтайды. Олар операциялық жүйенің негізгі атқаратын қызметін анықтайды. ЕМ компьютер физикалық ресурстары қатарына оперативті жад, процессор, монитор, басу құралдары, магниттік және оптикалық дискілер, ал логикалық қатарына бағдарламалар, файлдар, оқиғалар және тағы сол сияқтылар жатады. Үрдістер дегеніміз сәйкес енгізілген бағдарламамен және ол қолданатын мәліметтермен анықталған қимылдардың белгілі бір тізбегі. Операциялық жүйе ең машиналық тәуелді бағдарламалық құралдар, сондықтан олар белгілі компьютер типтеріне бағытталады. Қазіргі заманға дейін операциялық жүйелер EM-дер дамуына сәйкес өзгерістерді бастан кешірген және көптеген әр типті машиналар қатарына сәйкес түрлері бар. Олардың қатарына OS 360, 370, OS 2, VMS, VAX, Unix, Linux, MS-DOS, Windows және тағы сол сияқтылар. Операциялық жүйелерді жіктеуді бірнеше ірі мінездемелерге байланысты қарастырайық. Алдына қойған мақсаттарына, есептерді өңдеу режимдеріне, жүйемен әсерлесу әдістеріне байланысты. Мақсаттарына байланысты жалпы мақсаттағы және арнайы мақсаттағы болып бөлінеді. Арнайы мақсаттағы операциялық жүйелердің келесі түрлері болады. Тасымалданатын микрокомпьютерлерге және әртүрлі ендірілген жүйелерге арналған мәліметтер қорын ұйымдастыруға және жетелеуге арналған ақиқат уақыт режиміндегі есептерге арналған және тағы сол сияқтылар. Есептерді өңдеу режимдеріне байланысты бір бағдарламалық оған MS-DOS және MSX жатады. Мульти бағдарламалары оған OS, жарты, Unix, Windows режиміндегі операциялық жүйелер жатады. Мульти бағдарламалы режимде бір процессорлы машинада бір уақытта бірнеше бағдарламаның орындалуы жүзеге асырылады. Кейде бұл жағдайда мульти есепті режим туралы да айтылады. Алайда мульти бағдарламалы және мульти есепті режимдер синонимдер емес, жақын ұғымдар. Олардың негізгі айырмашылықтары. Мульти бағдарламалы режимде бірнеше бағдарламалардың бір уақытта орындалуы жүйенің өзімен басқарылады. Мульти есепті режимде мұндай басқаруды бағдарламалаушының өзі жүзеге асыруы қажет. Қазіргі дербес компьютерлерге арналған операциялық жүйе жоғарыдағы екі режимді де қолдайды. Есептеу жүйесімен сұхбаттық режимде әсерлесу сипаттамаларына байланысты бір пайдаланушы бір терминалды MS-DOS, көп пайдаланушы көп терминалды Unix, Windows операциялық жүйелер болып жіктеледі. Көп пайдаланушылы операциялық жүйеде бір есептеу жүйесімен бір уақытта бірнеше пайдаланушылар өз терминалынан жұмыс атқаруына болады. Сондықтан көп пайдаланушылы режим мульти бағдарламалы режим болуын қажет етеді. Сонымен қатар көптеген операциялық жүйелердің маңызды қасиеті бір есептің көлемінде есептеулерді параллель жүргізуге байланысты көп тармақты, көп ағындықты болуы. Мұндай операциялық жүйелерде процессор уақыты бірнеше есептер арасында емес, бір есептің әрбір тармақтары ағындары арасында бөлінеді. Операциялық жүйелердің көп процессорлық өңдеуді қолдайтын маңызды қасиетіне байланысты көп процессорлы операциялық жүйелер анықталады. Мұндай жүйелердің қатарына IBM фирмасының OS жарты,
Sun фирмасының Solaris 2X, Microsoft-тың Windows және NovelNet OE 4.1 жүйелері жатады. Операциялық жүйенің компоненттері. Операциялық жүйенің компоненттеріне жүктеуіш, ядро, командалық процессор, құрылғылар драйвері, интерфейс жатады. Операциялық жүйенің жүктеуіші компьютер қосылғаннан кейін операциялық жүйені жүктеуді қамтамасыз ететін жүйелік бағдарламалық жабдық. Операциялық жүйенің жүктеуіші пайдаланушымен сұхбат үшін қажетті жағдайды жасайды. Мысалы, жүктейтін операциялық жүйені таңдау. Операциялық жүйе ядросының жүктелуіне қажетті жағдайға аппараттарды келтіреді. Мысалы, ядросының жүктелуі алдында жүктеуіш виртуалды жадты дұрыс бапқа келтіруі тиіс. Операциялық жүйе ядросын оперативті сақтау құрылғысына жүктейді. Операциялық жүйе ядросының жүктелуі міндетті түрде қатты дисктен болмауы мүмкін. Жүктеуіш ядроны желі арқылы алуы мүмкін. Ядро тұрақты сақтау құрылғысында сақталуы мүмкін. Операциялық жүйе ядросына берілетін параметрлер құрылады. Мысалы, Linux ядроға түпкі файлдық жүйеге қосылу тәсілін көрсететін параметрлер беріледі. Операциялық жүйе ядросына басқаруды береді. IBM PC архитектуралы компьютерде жүктеуішті орындау постпроцедурасы сәтті аяқталғаннан кейін тұрақты сақтау құрылғысында жазылған BIOS бағдарламалық жабдық арқылы жүзеге асады. Ядро ол процессорлық уақыт, жад, сыртқы аппараттық құрылғылар, сыртқы ақпараттарды енгізу және шығару құрылғылары сияқты компьютер ресурстарына үйлескен қолжетімді қосымшалар мен қамтамасыз ететін операциялық жүйенің орталық бөлімі. Сондай-ақ ядро файлдық жүйе мен желілік хаттамалар сервисін ұсынады. Ядро құрамына енетін бағдарламалар операциялық жүйе жүктелген уақытта оперативті жадқа орналасады және EM қызметі кезінде әрқашанда сонда болады. Мұндай бағдарламаларды резиденті деп атайды. Үшінші командалық процессор. Пайдаланушыдан және бағдарламадан операциялық жүйе алған командаларды машиналық тілге интерпретациялайды, аударады және орындайды. Сондай-ақ олардың ядромен әсерлесуін жүзеге асырады. Драйвер. Бұл компьютерлік бағдарлама, оның көмегімен басқа бағдарлама. Әдетте операциялық жүйе кейбір құрылғылардың аппараттық қамтамасыз етуіне қол жетінді болады. Жалпы жағдайда кез келген құрылғыны қолдану үшін драйвер керек. Әдетте операциялық жүйемен оларсыз жұмыс істеуге болмайтын аппараттық қамтамасыз етудің негізгі компоненттерінің драйверлері келеді. 5-ші операциялық жүйе интерфейсі қабықша келесі қызметтерді атқарады. EM мен оператор арасындағы делдалдық қызмет, компьютер мен пайдаланушы арасында сұхбатты құру құрылғысы, ақпаратты енгізу шығару. Операциялық жүйе функциясына пайдаланушының жолдауы үшін құрылғы. Қорытындылай келе, бұл дәрісте операциялық жүйе және олардың түрлері туралы түсінік берілді. Сондай-ақ операциялық жүйенің компоненттері және олардың атқаратын қызметі туралы айтылды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.